Айдын жоллар. Бұл сөзлерді ендігіден бұлай пайтақтымыздан 86 километр қашықта жайласқан, қазіргі күнде гүллеп, әр тірепліме рауажлануларға бет ашқан Бузатау районы жолларына қарата айтсақ болады. Осы жылдың январ айынан басылап, райондағы 5 километр ұзақылықтағы жолға реконструкция жұмысларын ісленуі, ама 41 километр ішкі жолларды оңлау ісілерменен бірге пиядалар үшін тротуарлар ажыратылып, жол шетлеріне декоратив нәлерде егіліп атыр. Жолларды оңлау ама реконструкция жұмысларына 20-дан артық техника қатынастырылып, ішілер үшінде барлық шарайтлар жаратылған. Бозатау районында 4N121A жолы істелінбекте, оның ұзылығы 1 километр 800. Енді болса, азыр бүйерде 9 метр бол. Және бұл жерде де азыр асфальтшілеріміз қойылмақта. Асфальтымыз жүда сыпатлы қам жақсы. Сол март айының ақырына шекен сол Бозатау районының асфальтарын боламыз. Міне азыр жолымыздың екі қапталына жолқылары егілмекте. Құда қалесе, бұл жолларымыздан бір шырайлы, бір сұлу жолларды болып шығады. Жоллардың тегіз һәм арауан болуы автотранспортлар үшінде, жолаушылар үшінде оға да ахметлі. Солай екен, республикамыздағы барлық қала һәм райондардың ең шеткі аймақларда әтібардан шетте қалмай, бұндай ісілер барлық орынларда басқыш па басқыш әмелге асырылады.